Биыл еліміздің батыс аймағында ауыл шаруашылығы мамандарының ұстаханасына айналған Шәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің құрылғанына 60 жыл. Бүгін мерейтой аясында университет және түлектер әрекеттестік және жетістік тақырыбында түлектер мен қамқоршылар форумы өтті. Келелі кеңеске облыс әкімі Нариман Төреғалиев қатысып, университеттің профессор-оқытушылар құрамын білім алушылары мен түлектерін мерейтоймен құттықтады. Биыл құрылғаны 60 жыл толып отырған Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті еліміздегі ең іргелі білім ордаларының бірі. Осы жылдар ішінде білім, ғылым, өндіріс үштаған берік ұстанып, агроөнеркәсіп кешенінің дамуына қомақты үлес қосып жүрген мыңдаған түлекті тәрбиелеп шығарды. Форумда профессор оқытушылар құрамы мен білім алушыларды және барша түлектерді мерейтоймен құттықтаған облыс әкімі Нариман Төреғалиев жоғары оқу орнының өңір дамуындағы ерекше рөлін атап өтті. Университет 60 жыл ішінде елеулі жетістіктерге қол жеткізіп, Қазақстанның жетекші университеттері арасынан лайықты орнын ала білді. Университет облысымыздың дамуына үлкен үлес қосып келеді. 2022 жылы университет базасында жаңа робототехника лабораториясы жұмысын бастаса, 2023 жылы университетте студенттік сквер ашылды. Бүгінгі таңда университет ауыл шаруашылық және техникалық мамандықтардың кең спектрі, жоғары білікті оқытушылар құрамы, заманауи білім беру технологиялары, халықаралық білім беру және ғылыми қоғамдастыққа интеграция сияқты өзіне тән барлық қасиеттері бар заманауи университет болып табылады. Бүгінгі мерекемен құттықтай отырып, әр шаңыраққа амандық, ырыс пен береке тілеймін. Білім ордасы 17 жоғары және 19 жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру. Соның ішінде 14 магистратура және 5 докторантура бағдарламалары бойынша кәсіби білікті мамандар даярлайды. Жәңгірхан университетінің Қытай, Өзбекстан, Ресей, Беларусь сынды шетелдік серіктестіктермен бірлескен 8 білім беру бағдарламасы бар. Сонымен қатар жәңгірхандық студенттер академиялық ұтқырлық аясында Чехия және Польша елдеріндегі жоғары оқу орындарында оқып жүр. Егер халықаралық рейтингті қарайтын болсақ, Орталық Азия деңгейінде біздің университет 17-ші орында мыңдаған осы 5 мемлекеттің бүткіл университеттерінің бәрін қосып санаған кезде, соның ішінде 17. Қазақстанның ішінде 8-ші университет болып біз саналамыз. А Қазақстанда 123 университет жұмыс жасайды. Жалпы айтқан кезде біздің әлгінгі дейін ауыл шаруашылық мамандығына, техникалық мамандығына, экономика мамандықтарына, және де басқа экология, басқа мамандықтарына бүгінгі үлес қосып, кадр дайындап, ары қарай жұмыс істеудеміз. Бірақ университеттің бүгінгі жұмыстарының бәрі тек кадр дайындау емес, экономика, ғылыми дәрежедегі технологияларды енгізу. Университет тарихында терең із қалдырған тұлғаның бірі ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы профессор Қазыбай Бозымов. Өзі білім алған қарашаңырақта 11 жыл проректорлық, 12 жыл ректорлық қызметті абыроймен атқарған Қазыбай Қаралының бүкіл саналы ғұмыры аталмыш оқу орнымен тығыз байланысты. Ол университет ғалымдарының отандық ауыл шаруашылығы ғылымын дамытудағы еңбегін жоғары бағалайды. Бүкіл Қазақстан бойынша етті, сүтті малдарды өсіруінің генетикалық жетістік технологиялар осы университет басқарады. Биотехнологиялық лабораторияда генетикалық зерттеулер, міне осының барында бұл университет ең кем дегенде екінші орында, көп деген жағдайларда бірінші орында. Мен сондықтан да бұл үлкен жетістік. Батыс аймақтағы ауыл шаруашылығы саласы мамандарының ұстаханасына айналған университеттен 60 жыл ішінде 60 мыңға жуық түлек түлеп шыққан. Бүгінде олар түрлі салада жемісті еңбек етіп, егемен еліміздің дамуына сүбелі үлес қосып жүр. 1983 жылы осы университетті бітірдім. 1978 жылы түсіп, 5 жыл оқып, осы институтты бітірген. Зооинженер факультеті, ол кезде заттехник мамандығы бойынша бітірдім. Енді университеттің бүгінгі мерейтойыменен құттықтағым келеді. Мен үшін үлкен ыстық, өйткені біздер боз бала болып мектеп бітіргеннен кейін түстік оқуға. Ол кезде әрине талап басқаша болды. Конкурс деген өте көп болатын. Форум аясында инновациялық жобалар көрмесі, кадрларды даярлау мәселелері бойынша дөңгелек үстелдер, көрнекті ғалымдар мен университет түлектерінің қонақ дәрістері және экскурсиялар ұйымдастырылды. Динар Жұмабекқызы, Әділбек Исахов, Қалыбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.